Барлығымыз сүйіп жейтін, ортасы толығымен пісетін өте дәмді пирожки жасаймыз. Ең алдымен ыдысымызға жылы сүт, жылы су, тұз, қант, жұмыртқа, ертілген сары май, дрожж салып араластырамыз да үстіне ұнымызды салып жақсылап қамыр илейміз. Осындай жұмсақтықта болу қажет. Кішкене сұйық май бетіне тамыз жеріңіздер. Бетін жауып 1 сағатқа ашытып қоямыз. Пюре жасаймыз. Картошкамызды пісіріп аламыз да үстіне сары май мен сүтті құйып жақсылап езіп аламыз. Ашыған қамырды осылай 25 бөлікке бөліп аламыз да ыдысымызды майлап осылай домалақтап қойып қоямыз. Бетін жауып 2-3 минутқа. Енді қамырымызды аламыз да қолмен домалақтап жайып шығасыздар. Ортасына пюрені салып жақсылап осылай біріктіріп шығасыздар. Барлығын осылай жасап шығасыздар да пирожкидің бетін тағы да 5 минутқа жауып қоясыздар. Сосын барып баяу отта екі жағын қызартып пісіріп аласыздар. Жасап көріңіздер, өте дәмді шығады. Ортасы толығымен піседі. Ас болсын сіздермен болған Назерке. Барлығымыз сүйіп жейтін, ортасы толығымен пісетін өте дәмді пирожки жасаймыз. Ең алдымен ыдысымызға жылы сүт, жылы су, тұз, қант, жұмыртқа, ертілген сары май, дрожж салып араластырамыз да үстіне ұнымызды салып жақсылап қамыр илейміз. Осындай жұмсақтықта болу қажет. Кішкене сұйық май бетіне тамыз жеріңіздер. Бетін жауып 1 сағатқа ашытып қоямыз. Пюре жасаймыз. Картошкамызды пісіріп аламыз да үстіне сары май мен сүтті құйып жақсылап езіп аламыз. Ашыған қамырды осылай 25 бөлікке бөліп аламыз да ыдысымызды майлап осылай домалақтап қойып қоямыз. Бетін жауып 2-3 минутқа. Енді қамырымызды аламыз да қолмен домалақтап жайып шығасыздар. Ортасына пюрені салып жақсылап осылай біріктіріп шығасыздар. Барлығын осылай жасап шығасыздар да пирожкидің бетін тағы да 5 минутқа жауып қоясыздар. Сосын барып баяу отта екі жағын қызартып пісіріп аласыздар. Жасап көріңіздер, өте дәмді шығады. Ортасы толығымен піседі. Ас болсын сіздермен болған Назерке.